Алматылық тұрғын бір айдан бері Скат әуе компаниясынан жүгін ала алмай жүр. Сөзінше, Скат жоғалған жүк туралы шағынға жауап беруге асықпайды. Сондықтан жолаушы тасымалдаушы компанияны сотқа беруге бекінген. Компанияның жауапсыздығы кесірінен 8 миллион теңге шығынға баттым деген тұрғынмен әріптесім Диана Тұрлыбек кездескен еді. 15 күндік демалысымның шырқы бұзылды деген алматылық Жандос Ысқақов 3-ші маусым күні отбасымен Мысыр еліне демалысқа барады. Қонған сәтте жүктерін таппаған жанұя бірден әуежай қызметкерлері мен әуе компаниясына хабарласқан. Жауаптылар мәселені шешеміз деп уәде беріпті. Дегенмен бір айдан бері еш нәтиже болмаған. Обращались много раз Скат. Ни слуха, ни духа. Бір ай өтті, әлі Скат әуе компаниясынан хабар жоқ. Хабарлассақ жауап бермейді, кешірім де сұрамады. Міне, мен әуе компаниясын сотқа бердім. Енді моральдық, материалдық шығынымды өтегім келеді. Біз өте керемет көңіл күймен бардық. Ойлағанымыздай болады деп сендік. Көптен жоспарлаған демалысымыздың быт-шыты шықты. Ал әуе компаниясының өкілі бұндай жағдай алғаш рет болып отырғандығын айтады. Сондай ақ аталған жайт бойынша тексеріс жүргізіп азаматпен байланысқа шығамыз деді. Жолаушының мұндай келеңсіз жағдайға тап болғаны біз үшін өте өкінішті. Қазір компания оқиға қатысты барлық жауапты мамандардан мәліметтерді жинақтап тексеріп жатыр. Скаттың жұмысына көңілі толмаған азамат енді компаниядан сот арқылы 8 миллион теңге материалдық шығын талап етіп отыр. Халыққа дұрыс қызмет көрсете алмаған компания тиісті жазасын алсын дейді. Диана Тұрлыбек, Ринат Абулқайыров, Сергей Шуйский, Информбюро, Алматы.